Аниматор бүгінде үлкен сұранысқа ие мамандық. Әсіресе қазіргі медиа контент үлкен қарқынмен дамып жатқан заманда өз күшімен ізденіп жұмыс жасаймын деген адам үшін кез келген жерден жұмыс табылады. Ассалаумағалейкум құрметті достар, бұл Ара Академиясы. Және бүгін біз сендермен аниматор қандай жерлерде жұмыс жасай алады деген маңызды сұраққа өзіміздің кішігірім жауабымызды беретін боламыз. Қазіргі таңда анимация адам өмірінің бірқатар маңызды салаларына терең тамыр жайып үлгерген. Анимациялық фильмдерден бөлек фантастикалық фильмдар, ойындар, жарнамалық роликтер, сериалдар, одан бөлек білім саласы, құрылыс, денсаулық сақтау салаларының барлығын анимациясыз елестету өте қиын. Міне осыған байланысты аниматор кез келген анимациялық немесе киностудияда, сонымен қатар телеарна, жарнама агенттігі, тіпті жеке меншік жобаларда да жұмыс жасай алады. Әрине ол жерде алатын еңбек ақың немесе жасайтын жұмысың мен қызметің тікелей сенің кәсіби шеберлігіңе және де тұлғалық қабілет қасиеттеріңе байланысты. Аниматор мамандығының тағы да бір керемет тұсы арақашықтықтан жұмыс жасай алу мүмкіндігі. Сондықтан сен өз еліңде отырып кез келген шетелдік тапсырысты орындай аласың. Ең бастысы өзіңнің кәсіби деңгейіңді дамыту және де өте сапалы жұмыс жасау. Есімізде болсын, әрдайым өзінің қабілеттерін дамытып, кәсіби деңгейін шыңдап жүретін аниматор кез келген нарықта үлкен сұранысқа ие болады және де оның жасайтын өнері әрдайым жоғары бағаланады. Бүгінгі ойымызды қорытындылайтын болсақ, жұмыс жасаймын деген адам үшін жұмыс кез келген жерден табылады. Ең бастысы сен өзіңнің біліміңді жетілдіріп, өзіңнің тұлғалық қабілет қасиеттеріңді дамытып, кәсіби деңгейіңді шыңдаудан тоқтамасаң, шаршамасаң болды. Ал табанды болып, бір жетістікке жетем деген адам үшін өмір әрдайым өз есіктерін ашуға дайын. Әдеттегідей біздің сабақтарымыз саған ұнап жатса, арнамызға тіркел және міндетті түрде анимацияны жақсы көретін, үйренгісі келетін достарыңмен бөліс. Ал біз келесі сабақта өзіміздің баста уәде еткен бастауыш аниматордың 6 қателігін талдап талқылайтын боламыз. Келесі сабақта кездескенше.